Қазір біздің қабақта Татарстанда татар ауылларынан доңыз өстіре енді қазір. Енді орыс ауылларынан доңыз қалмады бейді. Тегілер біздер үшін ғана әшілер. Әй бұлар кіші үшін өстірелер. Доңызшылық қарабаға пайдалы ғой. Әй, өсімі әне енді ол жетілер. Рентабельный? Рентабельный ол қарабақта. Аны дұрес біліп, үшіліп, үшіліген вақытта доңызшылық қарабақты пайда кетіреді. Сіз аны әктебәртмедіңіз? Барысында Кішатлап болмай бет енді. Солай. Кімдер, қарбір кіші өзір үшін шығар кетейір. Сізге сәйел тұйылар енді бұл сұрау. Татар ауылына келешемісің доңыз өстіріп? Несі сұбар сұйында? Қайда жазданған соң доңыз ашына қарама деген? Шуны тау берсем, мен сәңе бек көп ақша берем. Тап нашыны сөзінде доңыз ашына жазан бәйген сөз не бейді? Мен сәңе ақша берем. Мына тиімізді қашында айтам. Тапса, но тапмаса семья бересің. Доңыз үшін бізге қарамырақ енді ол. Абылай мына түбән қамыда бар мысың? Көмекшілік бойынша көлдәрушілер. Ол инвесторлар бар енді бұның, бар. Сізге қызығып қарамадыңыз ба? Қызығып қарамадым. Чөнки бүйтіп айтылар, ол үшін табысын тезірек кетір. Былай сиырлар асырағанша, қаздар асырағанша. Қаздар түгел, тауық тезірек кетір. Менің тауықтар күнде алтын көкей салалар. Күнде салып тұралар, күнде табыс кетіп тұралар. Мен көбірек көремін тауықтан, сен доңызға қарайсың. Пайда. Пайда. Доңызшылық, әйтек, ол кімдер ашып тұрған ризық. Мен Доңғыздың өзіне қаршы түгел, Құдай берген солай ақ. Ләкин ашау, ашамау, асырау мәселесі ол екінші әйір. Әйтік, мүсілман ауылында доңғыз асырау мен қалса ол, нешіктір, қоядыр айырылып, нешіктір, шәқси фирмада, бәлкі кімдір асырарға, әлі бітті аңсаның фирмада бір қал, кішілер өзілер асырай башладылар. Енді вообще, мүсілман ауылында доңғыз мырық-мырық келіп жүре башлады. Бар ма түйек қамада шындай? Ұялғандар бітті ол қазір. Бітті? Мәселен, біздің ауылда асырап-асырап қарадылар да, И все, бір кімді асырамай. Шынап та мына бәхетсіздіктер де келді бірінші кішіге. Ана сүйлеулері бар, доңыз асырам. Бір кіші жанды, сарай жанды. Бірсінің нәрседір, өлім жеттен болды ма кішілер, нешіктер бірсіне бірсі айтып ма, и доңыз асырау үшін мен қатырлайын қазір. Бітті ол. Доңызшылық соңғы 10 жылдан шығып өзгерді. Қазір кемеді ме әлі арттым? Е, доңызшылық әлікеге біләш шағыштырғанда район бойынша шулай где-то 130-140% артты. Мен әлі сұрауының тағын бір үлішін айтмеше қалдым, хәм ол татарға қас ма? Ну, бит біздің Түбәнкәм районында керешін хәм орыс ауылдары да бар. Татар халқы обычно қоаз, үрдек, сыйыр малы, тірлікні, жол атлар өршету білен, шулар біле. Ну, аннан тұш бит біздің керешін хәм орыс ауылларында алар бетінде бар Теге покалинан покалинға әбет, ол тоже алар үшін керек әбет. Тем более мына программа теге болған еді, ұзайын болмады ол, үшінші ел болды ярты бейесіне халыққа дұңғыз аналары, племенный дұңғыз алары. Біз аларын тоже алдық, халыққа 120 баштан артығап қайтып бердік әбет. Аларының бүгін көрсеткісі көріне, чүнкі племенный ес племенный енді әбет, қар вақыт. Республика тоже зұр болшылық етті ол уақытта. Шоңа көре мен айтар едім, татар халқы өзінің түп кәсібі. Абылай реалдікте көп мұсың доңызшылық қазір? Доңыз. Неше ферма бар? Неше баш дейін мұсың? Йоқ, бүгінгі күнде районда 2500 доңыз бар әйбет. Бұл біздің инвесторлардан басқа. Инвесторлар біздің 26000 баш саны әйбет. Ол енді асылынан біздің Химакам агры, Нефтехим агропромда, Хамшинник агрыда түп. Ауыл халқында шулай. Тимуге бармай, то есть біздің 1700 болса, мына почти 800 башқа доңыз саны тоже артқан әйбет. Ол бетінде айтқанымша, керешін хәм рус халқында доңызды тұтып қоралған, алар аны тұтады.